Балқаш маңындағы Саяқ 3 кен орнында газ шығару кезінде 2 кенші қаза тапты. Тағы бір адам ауруханаға жеткізілді. Қайғылы оқиға туралы Қазақмыс компаниясының баспасөз қызметі хабарлады. Шахтада көміртегі тотығының шығуы 6 қазанда болды. Барлық қызметкерлерді жедел эвакуациялау жүргізілді. Зардап шеккендердің үшеуі жақын маңдағы медициналық мекемелерге жеткізілді. Дәрігерлер жанталасып, жан ұшырып, тырысып баққанымен, алайда 2 қызметкерді ажалдан арашалай алмады. Қайғылы оқиғаны тергеу үшін арнайы комиссия құрылды. Қазақмыс компаниясының басшылығы мен ұжымы қаза тапқандардың туыстары мен жақындарына қайғыларына ортақтасып көңіл айтады. Алпауыт компания марқұмдардың отбасына барлық қажетті көмек көрсетілетінін хабарлады. Саяқ 3 шахтасында болған оқиғаға байланысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 277-ші бабының 2-ші тармағына сәйкес, яғни абайсызда адам өліміне немесе өзге де ауыр зардаптарға әкеп соққан тау-кен немесе құрылыс жұмыстарын жүргізу кезінде қауіпсіздік қағидаларын бұзу дерегімен қылмыстық іс қозғалды. Қазіргі уақытта полиция қызметкерлері оқиғаның мән-жайын анықтау бойынша кешенді тергеу әрекеттерін жүргізуде.